Алматыдағы ұлттық кітапханада Қазақстандағы түркітілдес халықтар туралы деректі фильмдердің алғашқы көрсетілімі болды. Көрермен назарына Қазақстанда тұрып жатқан ұйғыр, татар, өзбек және чуваш халықтары жайлы 4 деректі фильм ұсынылды. Әр фильмде бір ұлттың өкілін басты кейіпкер етіп көрсету арқылы сол ұлттың өзіндік ерекшеліктері мен салт-дәстүрі суреттелген. Бұл кинотуындыларды Жүргенов атындағы Өнер академиясының студенттері түсірді. Түсіру жұмыстарына Қазақфильм киностудиясы қолдау көрсетті. Әр фильмнің негізгі идеясы елімізде мекендеген халықтардың бірлігі, достығы мен ынтымақтастығын насихаттау. Мен татарлар таңдаған кезде осы бір кейіпкер арқылы бүкіл Қазақстанда тұратын татарлардың өмірін көрсеткім келді. Олардың тұрмыстары, қалай өздерінің салт-дәстүрлерін ұстанғандары және де қазіргі кезде осы татар халқының дамуына қандай үлес қосып жатқанын.